дандайсып тәкәппарлану. Жер бетінде кердеңдеп жүрме. Исра сүресі 37-ші аят. Дандайсып адамдардан жүзіңді бұрма. Жер бетінде кердеңдеп жүрме. Расында Аллах тағала дандайсыған мақтаншақтарды мүлде ұнатпайды. Луқман сүресі 18-ші аят. Қарун Мұсаның ғалейхи сәлем үмбетінен өт. Алайда ол астамдыққа бой алдырып қауымына озбырлық қылды. Оған кілттерінің өзін бір топ балуан әзер көтеретін қазыналар берген еді. Оған өзелі дәулетіңе мастанып тым есірме. Расында Аллах тағала шүкіршілікті ұмытып есіріп кеткендерді мүлдем ұнатпайды деген болатын. Қасас сүресі 76-шы аят. Міне сонау ақырет тұрағын жер бетінде шектен шығып асып тасуды және бұзақылық жасауды қаламайтындарға нәсіп етеміз. Ақтық, яғни нағыз жетістік тақуалардың еншісінде. Қасас сүресі 83-ші аят. Абдуллах ибн Масхуттан, Алла оған разы болсын, жеткен хадисте, бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, жүрегінде мысқалдай тәкәппарлік болған адам жәннатқа кіре алмайды деді. Мұны естіген бір кісі, әр адам үстінде киім мен аяқ кебісінің жарасымды әдемі болған қалайды ғой деді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, шынында Аллах тағала жәмил әрі көркемдікті жақсы көреді. Ал тәкәппарлық болса, ақиқатты мойындамау және өзгелерге мұрнын шүйіріп қарау деп айтты делінген. Мүслим Иман 147. Хариса ибн Уахб, Алла оған разы болсын. Аллах елшісінің саллаллаху алейхи уассалам, сендерге кімдердің тозаққа баратынын айтайын ба? Әрбір озбыр, дүрекі, сараң және тәкәппар адам тозаққа кіреді деп айтқанын естідім деген. Бухари Әймән 9, Тәфсиру сура 68:1, Әдәп 61, Мүслим Жәннә 47. Әбу Хурайрадан, Алла оған разы болсын, жеткен хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, қиямет күні Аллах тағала үш түрлі адаммен тілдеспейді. Оларды күнәларынан тазартпайды және оларға мейіріммен қарамайды. Сондықтан олар өте ауыр азапқа душар болады. Олар зина қоршал, кәзәп патша және тәкәппар кедей деп айтты делінген. Мүслим Иман 172. Әбу Хурайрадан, Алла оған разы болсын, жеткен хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, ұлы жаратушымыз Аллах тағала айбындылық, ұлылық менің изарым, асқақтық, тәкәппарлық менің шапаным. Кімдегім менімен осы екеуінің біріне таласса, оны аямай азаптаймын деп айтты делінген. Мүслим 1:136. Әбу Хурайра, Алла оған разы болсын. Аллах елшісі саллаллаху алейхи уассалам бір күні өзіне ұнайтын киімін киіп, шашын жақсылап тарап алған тәкәппар біреу теңселе басып, кердеңдеп келе жатқанда, кенет Аллах тағаланың әмірімен оны жер жұтып қояды. Содан бер ол қияметке дейін жердің түбіне батқан сайын бата береді деп айтты деген. Бухари Әнбия 54. Либас 5, Мүслим Либас 49.